Армысыздар, ТДК 42 арнасының эфирінде күндізгі ақпараттар қызметі студияда Еркебұлан Нұрпейсов. Биыл республика бойынша құрылыс монтаж жұмыстарымен 11 мың шақырымдай автожол қамтылмақ. Бұл республикалық желінің 7 мың шақырымы, және жергілікті желінің 4 мың шақырымы. Республикалық желі бойынша 3,16 мың шақырымда құрылыс және реконструкция жұмыстары жалғастырылады. Соның 856 шақырымын аяқтаймыз деп отыр индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің өкілдері мен қазавтожол ұлттық компания басшылығы. Елдегі автожол сапасы журналистермен өткен баспасөз мәслихатында айтылды. Жалпы республика бойынша 11 мың шақырым жол жөндеуден өтпек, соның ішінде 7 мың шақырым республикалық маңызы бар жол болса, 4 мың шақырым жергілікті жерлердегі автожол. Осылайша жолға жауап беретін құзырлы орган өкілдері жыл қорытындысы бойынша нормативтік жағдайда жолдардың үлесі республикалық желі бойынша 92%, жергілікті желі бойынша 87%-ға дейін жеткізілетін болады деп сендіреді. Өздеріңізге мәлім, Батыс Қазақстан облысының автожолдарының сапасы сын көтермейді. Өңірде неше әкім ауысты, бірақ жол мәселесін толық шешкені жоқ. Батыс Қазақстан облысындағы жүріп жатыр, 200 жаңа алдында да айтып кеттік, баяндамада болды. 248 шақырым жол, орташа ұзақтығы. Оның ішінде Қазталовка Жәнібек 145 шақырым, Өнеге Бейсе Сайқын 103 шақырым тауып тастырды. Оның былтырғы жылдары 125 шақырымын пайдалануға бердік, жол жоғарғы төсемдімен. Қалған 120 шақырым биылғы жоспарлап отырмыз. Сондай көршілес Ресейдің Самара қаласынан Ақсай арқылы Оралды қосатын автожолдың да сапасы сын көтермейді. Ол 4 лотқа бөлінеді. Екеуін республикалық жол қарамағында қазавтожол жүргізіп жатырмыз бастап, екеуін әкімшілік алып, өздерінің жергілікті Каспиан Петролиум деген жергілікті мұнайшылар бар, солар арқылы қаржыландырмақ ойлары бар. Біз өз саламызда жұмысты бастап кеттік, осы сезонда жалғастырамыз ары қарай. Ал Орал-Атырау жолында жөндеу жұмыстары келесі жылдың еншісінде. Автомобиль жолдары комитетінің төрағасы Амангелді Бековтың мәлімдеуінше, еліміздегі автомобиль жолдарының жалпы ұзындығы 96 мың шақырымды құрайды. Соның 25 мың шақырымы республикалық маңызы бар жолдар, ал 71 мыңы облыстық және аудандық маңызы бар жолдар. Жаңадан салынған немесе жөндеуден өткен жолдарды күтіп ұстау міндеті ұлттық оператор ретінде Қазавтожол компаниясы жүзеге асыратыны мәлім. Алайда өңірдегі автожолдарды айтпағанда, ірі автожолдарда қарапайым дәретхананы жиі кездестіру мүмкін емес. Жолаушылардың тоқтап демалуына толық жағдай жасалған деп айта алмайсың. Жолдың сапасыздығынан қазақстандықтар еліміздің табиғаты тамаша, демалуға ыңғайлы жерлеріне көлікпен жете алмай, жолдың зардабын шегіп жатыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Қымбатшылық қосбүйірден қысқанда әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлардың бағасы шарықтамауы тиіс. Қызылордада әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлардың бағасын мониторингтеу шеңберінде 9 ірі күріш өндірушісінің бағасы талданды. Бұл туралы Қаржы мониторинг агенттігі хабарлайды. Атқарылған іс-шаралардың нәтижелері бойынша күріш өңдеуші 6 компанияға қатысты бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің облыстық департаменті бағаны көтерудің негізділігі тұрғысынан тексерулер тағайындады. Тағы 3 зауыт өз еркімен өнім бағасын төмендетті. Остальные предприятия дали свой. Қалған кәсіпорындар өңірдің әлеуметтік дүкендерінде одан әрі сату мақсатында облыстың тұрақтандыру қоры үшін 1 килограмм үшін бағаны 420 теңгеден 350 теңгеге дейін төмендетуге өз келісімдерін берді. Қазіргі уақытта әлеуметтік дүкендерде 1 килограммына 350 теңгеден аспайтын бағамен күрішті сату мәселесі жергілікті атқарушы органдар мен Байқоңыр әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арасында қаралуда. Жаңа сауда шектеулері Еуроодақ Ресейге салынған санкцияларды айналып өтуге көмектескен елдерге сауда шектеулерін енгізуі мүмкін екенін хабарлады. Бұл барлық Орталық Азия елдеріне қатысты айтылған мәлімдеме. Екі оттың ортасында қалған Қазақстанда бұл шектеуден ада қалмайды. 1 сәуірден бастап кері экспортталатын тауарлар қозғалысының бүкіл тізбегін нақты уақыт режимінде қадағалауға мүмкіндік беретін онлайн платформа жұмысын бастамақ. Көлеңкелі айналымды қысқарту және салықтар бойынша шығындарды болғызбау мақсатында Евразиялық экономикалық одақ елдерімен өзара саудада тауарларға ілеспе жүк құжаттарды міндетті рәсімдеу енгізіледі. Ілеспе құжаттарды шекарадан өткенге дейін электрондық түрде рәсімдеу қажет. Бұл жалған тұлғаларға, жалған жүк алушылар мен жөнелтушілерге, банкроттарға құжаттарды рәсімдеу мүмкіндігін болғызбайды. Осылайша іске асырылатын жүйе тауарлардың шекара арқылы өтуін бақылау процесін автоматтандыруға мүмкіндік береді. Шенді шекпенділер екінші мәрте санкцияларды болдырмау керек дейді. Ал Путиннің баспасөз хатшысы бұл батыс елдерінің ашық қысымы екенін айтады.
Это не новость, что страны коллективного Запада во главе с Соединенными. Бұл мемлекеттердің өздерде бізге бұл туралы айтат. Өкінішке орай, олар мұндай шабуылға тап болу керек. Бұл әрине біздің тарапымыздан да осы мемлекеттердің өздерінен де ерекше назар аударуды талап етеді. Біз тәуекелдерді азайту үшін серіктестерімізбен тығыз байланыста боламыз. Айдың басында Қазақстанға ресми сапары барысында АқШ мемлекеттік хатшысы да санкцияның әсері туралы айтқан еді. Біз елдерге салынған санкциялардың салдарын көріп отырмыз. Ресейдің Украинаға қарсы агрессиясы басқа елдерге де кері әсер етіп отыр. Дегенмен, біз өзгенің есебінен санкция зардабын тартып жатқан елдердің кәсіпорындары мен компанияларына арнайы лицензиялар береміз. Біз жаңа логистикалық мүмкіндіктерді, экспорттық нарықтарды іздейміз. Әлемнің жетекші басылымдары Financial Times және Reuters ресейлік компаниялар өздерінің қазақстандық серіктестеріне батыс санкцияларын айналып өтуге жәрдемдесуін сұрағанын жазды. Алайда сыртқы істер министрлігі Қазақстан санкцияларды айналып өту үшін ел территориясына өткізбейтінін кесіп айтты. Есесіне Түркия санкцияланған тауарларды қайта экспорттаудың арқасында ай сайын миллиард долларға дейін табыс тауып отыр. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнар Омарова, ТДК 42 телеарнасы. Маңғыстау облысы Жетібай ауылында 50-ге жуық жұмыссыз тұрғын наразылық көрсетіп, жолды жауып тастады. Басты талап мұнай саласынан жұмыс істеп отыр. Әкімдік бұған не дейді? Бәріне бірдей жұмыс тауып беру мүмкін бе? Тілшіміз баяндайды. Өндірістің түбінде тұрамыз, өндірістен жұмыс тауып беріңдер. Осындай ұранмен Маңғыстау облысы Жетібай ауданындағы тұрғындар наразылық білдіріп, мұнай кәсіпшілігіне апаратын жолды жауып тастады. Маңғыстау мұнай-газдан тараған лас ауадан зардап шегіп отырмыз. Сондықтан мұнай саласынан бізге көбірек вакансия бөлінуі керек дейді тұрғындар. Балдарымызға жұмыс берілсін. Жеті Маңғыстау мұнай-газды уын жұтып отырған, экологиясынан зардап шегіп отырған Жетібай ауылына жұмыссыздық жойылсын, барлығы алынсын жұмысқа. Вакансия бізге көбірек бөліну керек. Бізде жұмыссыздық деген болмауы керек. Біз уын жұтып, балын басқа елдер жегені керек емес бізге. Талабымыз тек тұрақты жұмыс дейді олар. Ақжауылған алар тас жолға жайғасып отырып алған. Балаларымызға жұмыс беріңдер, жейтін нанымыз жоқ деп отыр. Базарға жұмыс келіп, қаңғып-қаңғып, үйлерінде жейтін нандары жоқ. Мен пенсиямен деген 8 адамды бағып отырым. Балдарының наны жоқ, нансыз отыр бүгін деген. Елге қалқа жұмыс қайда балдарға өткенде айтты, аламыз жұмысқа, береміз, жұмыс тауып береміз деп. Мен осындай қазір жылап алдында шықтым, көкірегімді ұрып мына көкірегімді. Жетібайлықтардың арыз талабы осы. Ереуілге отбасылары мен сәбилерімен бірге шыққандар да бар. Жергілікті билік бұған не дейді? Барлық Жетібай ауылының тұрғындарын осы Жетібай мұнайгазға немесе Энгудуға кіргізуге әрине мүмкін емес. Оған қарамастан аудан көлемінде басқа да бос жұмыс орындары бар. Бұны біз әлеуметтік желі арқылы тұрғындарға жұмыспен қамту орталығы арқылы шақыртып жатырмыз. Енді барлықтарының уәжі осы өндірістік мекемелерге жұмысқа кіру бағыты. 2022 жылы жұмыспен қамту орталығына жүгінген тұрғындар ішінде 1909 адам жұмысқа орналастырылған. Биыл тағы 3287 адамды жұмыспен қамту жоспарда дейді жергілікті әкімдік. Ол бағытта бюджеттен 708 миллион теңге қаражат бөлінген. Қарлығаш Құрамысова, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 телеарнасы үшін Маңғыстау облысынан. Қаржы пирамидаларын жою бойынша жүйелі жұмыстар жалғасуда. Қаржылық мониторинг агенттігі Алматы қаласы бойынша департаменті қалалық прокуратурамен бірлесіп оңтүстік мегаполис аумағында QNET қаржы пирамидасын басқару фактісін анықтады. Күдікті азаматтардан ақша жинап, біреуінің жарналарының есебінен түскен қаржыны басқа қатысушыларға беріп отырған. Айта кету керек, QNET қызметі желілік маркетинг және электрондық коммерция түрінде жасырылған. Бірқатар мемлекеттерде QNET компаниясы қаржы пирамидасы болып танылған. Алматы қаласының мамандандырылған тергеу соты күдіктіге қатысты 2 айға қамауда ұстау түріндегі бұлтартпау шарасына санкция берді. Қылмыстық процестік кодекстің 201-ші бабына сәйкес өзге де ақпарат жария етуге жатпайды. Естеріңізге сала кетейік, бұған дейін елордада осындай қаржы пирамидасын құру және басқару фактісі бойынша күдікті ұсталған болатын. Атырау облысында бұралқы иттерді аулау жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Мәселен, былтыр өңірде 9 мыңға жуық ит ауланды. Оның тең жартысынан астамы облыс орталығынан табылды. Қаңғыбас иттерді ұстап, тиісті орталықтарға жөнелту шараларына 82 миллион теңге жұмсалған. Толығырақ әріптесім Эльвира Рақымжанқызы тарқатсын.
Атырау қаласының іргесіндегі ауылдық округтердің тұрғындарына бұралқы иттерге қатысты шағым көп түсті. Жергілікті билік қазір иттерді ұстау жұмысы қарқынды жүргізіліп жатқанын айтады. Қазір күнге дейін 4077 ит арнайы орындағы торға қамалған. Жергілікті бюджеттен биылғы жылға 56 миллионнан астам қаражат қаралды. Күні бүгінге дейін 4020 бастан астам бұралқы ит ауланды. Оның ішінде 233 ит жаңағы ережеге сәйкес стерилизация кастрация жұмыстары жүргізілді. Қалған иттер жаңағы агрессиялық мінез құлқына байланысты және қоршаған ортаға зияндылық деңгейі анықтауына байланысты жаңағы жойылды. Қазір қалада жеке кәсіпкерлердің меншігінде бұралқы иттерді ұстауға арналған 4 панажай жұмыс істеуде. Қала мен ауылдық округтердегі 5 бригадының әрқайсысы күніне 20-25 ит аулайды. Мамандар былтыр Батыс Қазақстан облысына жіберіліп, стерилизация, кастрация курстарын оқып келген. Қалаға қарасты 7 округіміз бар, иттер кішкене қазір саябырсыды. Енді бұл енді түгел итті жою деген мақсат жоқ, оны білесіздер, енді бұл табиғаттың тепе-теңдігі сақталу керек. Тұрғындармен кездескенде бұны насихаттап жүргізіп жатырмыз, себебі енді көп адамдар өздерінің иттерін ұстағанда, манағы ережеге сәйкес ұстаса, бұл мәселелер өзі оң шешімін табады деген үміттеміз. Аталған мәселе оң шешімін табу үшін тұрғындардың да белсенділігі қажет дейді мамандар. Иесіз жүрген бұралқы иттерді көрсеңіз, 109 байланыс номеріне хабарлама жолдаңыз. Эльвира Рахымжанқызы, Айбек Байзақ, ТДК-42, Атырау облысынан. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының Батыс Қазақстан облысы бойынша филиалы тағы бір жаңа сектор ашты. Енді Орал қаласының тұрғындары жылжымайтын мүлікті Самал көшесі 82 мекенжайындағы құрылыс компаниясының сату кеңсесінде рәсімдей алады. Бұрын азаматтар жылжымайтын мүлікті сатып, алып сату шарттарын рәсімдеу үшін халыққа қызмет көрсету орталықтарына немесе нотариустарға жүгінуі тиіс болатын. Енді пәтер сатып алатын азаматтар жаңа сату кеңсесінде нотариалды куәландырылмаған мәміле жасау және жылжымайтын мүлікке құқықтарды мемлекеттік тіркеу қызметін ала алады. Бұл орында бұдан да бөлек бірқатар мемлекеттік қызметтер көрсетіледі. Әрбір қаланың тұрғыны келіп, құжаттарын рәсімдей алады, келісім шартты сатып алу туралы. Бұл деген халыққа қызмет көрсету орталығына бармай, осы жерде нотариус келісімшартқа отырып, өзінің құжаттарын рәсімдеп, және де бір күннің ішінде дайын құжатты алады. Жылжымайтын мүлікті рәсімдеу кезінде халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары сатып алу сату шартын жасайды. Мәміле жасайтын тұлғалардың қолдарының түпнұсқалығын, олардың құқықтық қабілеттілігін тексереді. Содан кейін жылжымайтын мүлікті мемлекеттік тіркеу бір жұмыс күн ішінде жүргізіледі. Осы үйімді тіркету рәсімдеу үшін келдім. Осында осы құрылыс компаниясының ішінде соң қызметкерлері жұмыс жасап жатыр екен. Кезекке тұрмайсың көп күттіріп, нотариус тағда емес, төлейтін ақшасы да аз. Басқа да мемлекеттік қызметтерді алу мүмкіндігі бар екен деста, мына жерде. Басқа да сұрақтарыма жауап алдым. Мәміле жасау үшін сатып алушы жұбайының нотариалды куәландырылған келісімін, иеліктен шығарылған немесе сатып алынатын мүліктің меншігесі некеден тұрмайтындығы туралы өтініш беру керек. Айта кетейік, бұған дейін дәл осындай сектор Сергей Тюленин көшесі 47-1 мекенжайында ашылған болатын. Алғашқы сектордың қызметін бүгінге дейін 100-ге жуық тұрғын пайдаланып үлгерген. Сала мамандары алдағы уақытта мұндай қызмет көрсету секторларының санын арттыруды жоспарлап отыр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК-42 телеарнасы. Осы сәткеден келіп түскен ақпараттар легі осындай, осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерде немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.